Алматыға қазақтың мынау кең байтақ даласынан оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс, Алтай, Атырау, Алатау, Арқа демекші, төрт құбыласынан түгел арман қуып келген қаншама жастар легі бар. Әрине, ер азаматтың арман қуып Алматыға, мегаполиске қатыгез де қатал және қасиеті де өнеге өсиеті де бөлек Алматыға келу ер адам үшін әрине жеңіл шығар. Ал қыз бала ше? Арман қуып келетіні бар, адасып келетіні бар. Сол қыздардың тағдырына алаңдаған көңілден туған өлең. Ауылдан Алматыға кеше келген, ізетті қыз екенсің шеше көрген, аңқылдаған көңіліңнен айналайын, бүлінеді екенсің неше жерден, еркіндіктің есігін ерте ашыпсың, сүрінеді екенсің неше жерден. Кешір қалқам, мен емес сұр мергенің, ашуланба, бұлданба, сыр бермегін, өрмек тоқып отырған мыстан қала баяғыда сап қойған сүрлеулерін дайындап, суық қолды сұр мерген, сонда да жұмақ болсын жүрген жерің. Әп-әдемі, аяулы, арлы көзің, жасырмай тұрады екен бар мінезін, қала деген қалқамау сен түгілі жарғы итере салады нардың өзін. Ауылдан Алматыға кеше келген, ізетті қыз екенсің шеше көрген, сүрінбеймін десең де неше жерден, бүлінбеймін десең де неше жерден, қала деген осындай жетектеп ап, жолмен емес жүргізер көшелермен. Мен бір жүрген ағаңмын, ақ жол тілер, ал қалғанын көр қалқам пешенеңнен.